Судың да сұрауы бар. Ежелден бар бұл тәмсілге Смаилов кабинеті енді ден қойғандай. Осы аптадағы үкімет отырысында күн тәртібінде су мәселесі тұрды. Өткір тұрды. Өкініштісі, мектеп оқушыларына жарты литрі 300 теңгеден сатылып жатқан судың егіске жіберілгенде бақандай 40% босқа рәсуә боп далаға кетіп жатыр екен. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Студияда Нуридин Бидосов. Жазда суды бөгеп қалатын қырғыз елі биыл Қазақстанға еш кедергісіз жіберуге келісіпті. Бірақ тегін жатқан дүние жоқ. Өтемі ретінде Манас ұрпақтарына электр энергиясын береміз. Онымызда асып тасып жатқан жоқ. Сондықтан үкімет жалынып сұрап алған суымызды үнемдеу үшін бір қатар шара қабылдамақ. Негізгілеріне әріптесім Арай Сүгірбай тоқталсын. Үкімет осымен 3-ші жыл қатарынан егістік алқаптарын қысқартыңдар деумен келеді. Себебі суаратын артық тіршілік көзіміз жоқ. Қайта-қайта айтып, ақыры судың жауы болған күріш алқаптарын Алматы, Қызылорда және Түркістан облысында кеміттік. Суды көп қажет ететін дақылдарды әр тараптандыру жалғасуда. Осыған байланысты күріш алаңының 2021 жылмен салыстырғанда 8,7 мың гектарға азаю күтілуде. Бірақ мәселе мұнымен бітпейді. Елімізде судың тапшылығы өзектілігін жоғалтқан жоқ. Әсіресе оңтүстік өңір аса зәру. Мәселені шешу үшін Қазақстан бір жыл бұрын әр елден су сұрап бастаған еді. Сол кезде Өзбекстан мен Ресей үнсіз қалғаны есте. Тек Қырғызстан Тоқтағұлдан қосымша су беруге келісім берді. Бірақ оның орнына электр энергиясын сұрап отыр. Амал жоқ, егін бітік шығу үшін келістік. Енді үкімет барымызды үнемдейміз деп әлек. Суғарға кеткен судың көлемі үшін ақы енгізу мәселесін пысықтасын. Бұл суды тиімді пайдалануға ықпал етеді. Бақылау және үйлестіру Роман Васильевичке жүктеледі. Сондай-ақ су үнемдеу технологиясын пайдаланған шаруаларға мемлекет субсидия бермекші. Осылай ынталандыру арқылы да мәселені шешпек. Бірақ келген суды да ұқсата алмаймыз. 40% құр босқа далаға кетіп жатыр. Себебі каналдар мен су қоймалардың әбден тозығы жеткен. Ол да кезек күттірмейтін проблеманың бірі. Үкімет басшысы тез арада жөндеп автоматтандыруға пәрмен берді. Себебі жазда қырғыз елі суды жібергенде ысырап болмауы керек. 5000 километр каналдары қайта жаңарту жоспарланған. Бүгінгі күні 2,9 мың километр немесе 57% канал қалпына келтірілді. Осы жұмыстар келесі жылдың соңына дейін аяқтаймыз. Жалпы сарапшылар алдағы 20 жылда суды тұтыну көлемі 56%-ға өседі деп болжап отыр. Яғни жыл сайын тапшылық мәселесі туындай береді. Бұған қоса өзен көлдердің тартылып бара жатқаны тағы бар. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы. Үкімет үнемдейік дейді. Ал Шалғайдағы елді мекен тұрғындары нені қалай үнемдеуін білмейді ал. Мәселен, Түркістан облысы Ордабасы ауданында 10 мыңға тарта тұрғыны бар ауыл өркениеттен өгеліп көріп отыр. Шұбар халқы жылдар бойы тіршілік нәрінен тарғып, жарыққа жармай келеді. Ауылдағы ағайының айтуынша, онда 2 күннің бірінде ауыз су болмай, жел тұрса жарық жиі сөніп қалады. Ал жағдайды реттеуі тиіс жергілікті билік түйткілді шешуге асығар емес. Міне үстіп су жиып аламыз, су жоқта үстіп шелектеп үйге тасимыз. Кірді де осылай жуамыз. Шұбар ауылындағы мыңнан астам отбасыға ортақ мәселе осы. Орталықтандырылған ауыз су жүйесі жұмысын жиі тоқтататындықтан көбісі тұрып қалған су тұтынады. Ішетін су 2 күннің бірінде өшеді. Оны біз ана су жіберетін баланы ұрсамыз, біз үстіп шырылдап айтып атырмыз, біздің жағдайымызды ойлап атқан әкім жоқ. Әкім дедім, келеді, өзінің жағдайын жасайды, қалтасы толады, құйрығын қағатта кетеді. Сөздің шыны. Шымкентке жақын орналасқан үлкен ауылда жарықтың жайы да мәз емес. Өткен ғасырда тұрғызылған ағаш бағаналар құлайын деп тұр. Аспанға бұлт үйірілсе ауылда жарық сөнеді. Тас қараңғы, тас қараңғы. Бір свет жоқ. Міне 2 ай болды. Айттық. Айтпасақ мақұл. Кешке балдар оқушылар қайтады. Қыз балдар бар.
8-9 класстын балдары. А мынандайлар алатта бирөө зорлап берсе эмне кыласыңдар? Аудан атка мендерлер болсо суу маселеси мындагы абонент санынын шектен тартуу менен байланыштырат. Айтууларынча 700 отбасыга арналган жүйөгө азыр 1300дей түтүн жалганган. Сонун кесиринен суу соратын курулуулар жиги күйөт. Абонент сан 10-15 жылда 2 эсеге көтөрүлүп отурат. Сол себептен 4-нчү скважинаны азыр тазалап дайындап койдук, трубасын акеп койдук. Бирок аны коскан жагдайда мына трансформатордун күчү көтөрүлмөдү. Онда азыр маселесин караштырып, онда алдагы келесі маусым айында шешуу жагын караштырып отурмуз. Жарыкка катысты маселе жогоруга жеткен, алайда маселенин накты кашан чечилетин тууралуу акпарат жок. Сондуктан ауылдагы агайынын шыдай туруудан башка амалы жок сыякта. Максут Жарылкасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен Бизнес Арнасы, Түркістан облусу. Ал Костанай облысындағы су қоймалары жартылай босап қалды. Облыстағы 6 бөгеннің қоры 1 миллиард 700 миллион текше метр ғана. 10 жылдан бері өзен көлдер тасымай арнасы тарылып барады. Биыл Костанай Рудный халқын ауызсумен қамту үшін жоғары тобыл қоймасынан Қаратомарға 50 миллион текше метр су жіберілген. Өзен бойы жағалай 80 кәсіпорын мен саяжай бірлестіктері орналасқан. Олар алдағы жылдары сусыз қалуы мүмкін дейді облыстық су шаруашылығының басшысы. Су жағдайы өте қиын болуға тиісті. Гидромет центр бізге айтып отыр, жаз өте ыстық болады. Мынау біздің Қаратамар су қоймамыз, ол өте жайылымды су қойма. Жайылып кеткен, оның испарениесі өте қатты болады. Келесі жылы осылай су болмай болатса, жағдай өте қиын болады. Міне, шенділер өстіп бір-біріне сілтеген кезде амалсыздан оралхан шалаймыз. Неге біз осы деп? Су мәселесі елде кеше бүгін пайда болған жоқ қой. 30 жылда тиянақты жобаларды жүзеге асырып, тіршілік нәрі тапшылығын түбегейлі жоюға болмас па еді? Атқарушы билік қай жерден мүлт кетті? Жағдайды қалай, қашан реттеуге болады? Тілшіміз Айханым Орынбекова инженер-гидрогеолог ғалымның жауабын назарларыңызға ұсынады. Қазақстанда су мәселесі әрқашан өзекті. Биліктегілер бұл проблеманы шешу үшін көп деген бағдарлама қабылдап, бюджеттен қыруар қаржы бөлгеніне қарамастан, тіршілік нәрінен тарыққан елді мекендер саны азаяр емес. Ауыз су халық арасында басқа да әлеуметтік проблемалардың туындауына ықпал етеді. Бір ғана мысал, соның тапшылығынан адамдар арасында асқазан ішек жолдарының аурулары бар науқастарының саны көбейіп барады. Билік қанша жыл халықты ауыз сумен қамтамасыз етуге тырысқанымен нәтижеге қол жеткізе алар емес. Оған біреулер әдейі кедергі келтіріп отыр ма, әлде шынымен су тарту өте қиын ба? Үкіметтер алдымен заңдарды реттеу керек. Бізде заңдар әрқайсысы бөлек-бөлек. Су заңы бар, кодекс дейміз, су кодексі бар. Ол су кодексті басқа кодекстермен, заңдармен бәрін біріктіру керек. Ол юстиция соған қарап отыру керек, бізде әр министрлігі өз заңын өз шығарып алады, содан бірін-біріне сәйкес келмейді бұл. Одан кейін су саласы бір қолда болу керек. Осы мәселені шешу үшін қолға алынған шаралардың бірі көрші елдермен келісімге келіп, тіршілік нәрін кедергісіз алу болатын. Қазіргі уақытта Қырғызстанмен жасалған келісімге сәйкес, Манас ұрпақтары Қазақстанға суды кедергісіз жіберуге келісті. Аумақтың салмағы қандай боларын жоғарыда айттық. Сонда су саясатын өзгертетін басқа жол жоқ па деген сауал туындайды. Маман пікірін тыңдасақ. Шетелден келетін болса қандай жол? Бұл судың несі жыры бол бітпейтін жыр. Ол әрқашан біздің ел басшылары бірін-бірімен сөйлесіп отырады, сөйлесіп отырады. Ол жылда-жылда сондай болып отырған дүние. Ол бір неге жеткен жоқ біз. Ана басқа Европа елдері бірін-бірімен соглашение жасайды. Сол соглашениеден бұлар шықпайды. Біздікі олай емес. Біз соглашение жасағанның өзінде де, сонан әлгі бізге су керек болса, жоғар жақтағы отырғандар өздеріне бұрып ала салады, бізге енді жетсе келсе келеді, келмесе келмейді.
Суды еш нәрсемен алмастыруға болмайды, өйткені тірі организм сусыз тіршілік ете алмайды. Алтының да қолда барда қадірі жоқ демекші, су тапшылығынан қиындық көрген елдерден сабақ алып, қалайда ысырап жасамай, үнемдеуге көшкен абзал. Билік басындағылардың берер кеңесі осы. Әзірге. Айхан Мұрынбекова, Атамекен бизнес телеарнасы. Судың сұрауы бар екенін біздегі билік емес мектеп асханалары жақсы білетінге құсайды. Мәселен, басқасын былай қойғанда оқушылар жарты литр суды 300 теңгеге сатып алып жүр. Мектеп буфеттерінде оның бағасы дүкендерге қарағанда екі есе қымбат. Бәліштер мен тоқаштардың да құны мәз емес. Жалпы мектептердегі бағада 50-70%-ға дейін айырмашылық бар екен. Бұл проблемаларды білім министрі Facebook-тағы парақшасында сынға алып, жазба қалдырды. Әттең, Асхат Аймағамбетов мұны жыл бойы байқамай, оқу жылы аяқталғанда аңғарғанай дейміз. Көпбалалы ана Алма Сайлауқызы жаңа оқу жылы басталған шақта 5-ші сынып оқитын қызының тіске басарына күніне 150-200 теңге беретін, бірақ көп ұзамай буфеттегі баға күрт өсіп, оқушының қалтасына 300 теңге салатын болған. Алма мектеп асханаларындағы фастфудтарды дәмді баланың денсаулығына пайдалы дүниелерге алмастыратын кез жетті дейді. Пиццаның көлемі екі есе кішірейді, бағасы қымбаттады деді. Бұрын 150 теңгеге үлкен бөлігін алатын болса, қазір одан кішірек бөлігін 200 теңгеге аламыз дейді. Балалардың мәзірін тіптен сатылатын буфеттегі заттардың да құрамын қараса деген ұсынысым бар. Сүт тағамдары, жемістер жағы көбірек болса екен деген ұсынысым бар. Өйткені балаларымыз жаңағы қай нанның түрлерінен ғана таңдау жасайды. Жеміс немесе шырын немесе нан емес. Нан немесе нан немесе нан деген алдында таңдау тұрады. Я, мектеп буфеттерінде тыйым салынған өнімдердің саудасы қызып тұрғаны жасырын емес. Яғни фастфуд, газдалған сусындар көздің жауын алады. Бас ұстаз денсаулық сақтау министрлігі бекіткен тағамдарды пайдалану жағынан облыстардың ішінен әсіресе Түркістанды баса жазды. Егер де мұндай тез дайындалатын тағамдарды көрсе, дереу санитарлық дәрігерлерге хабарлау керек. Асханалар қолма-қол ақшасыз төлем жүйесіне көшкелі біраз болды. Министрдің сөзінше ол балаларды қауіптерден сақтайды және ата-аналардың шығынын бақылауға мүмкіндік береді, бірақ кәсіпкерлер ол өзгеріске қолды бір сілтеген, яғни төлем жүйелерін өшіріп пайдаланбайтын көрінеді. Министрлікте осы проблемаларды нормативтік деңгейде шешу үшін жұмыс тобы құрылды. Біз заңнамаға бірқатар толықтыру енгізуге бастама жасадық. Олардың шеңберінде арнайы нормалар бекітіледі. Бұл нормалар асханалардағы буфет өнімдерінің бағасын реттеу, қолма-қол ақшасы төлемді және тамақтанудың тиісті сапасын қамтамасыз ету. Біз кәсіпкерлердің мүдделерімен де санасу керегін түсінеміз, бірақ біз үшін балалар әрқашан бірінші орында. Демек, бұл олардың құқықтары мен мүдделерін қорғауды білдіреді. Асханалар мәселесі бірінші рет көтеріліп отырған жоқ. Осыған дейінде желілерде тамақтың сапасына сын айтушылар жетіп артылды. Әсіресе тағам құрамының ас мәзіріне сәйкес келмеуі айтылып, жазылып жүр. Қарағандыдағы мына бір ғана жағдай соның дәлелі. Бұл жерде тауық еті жоқ. Мектеп асханаларында кәсібін дөңгелетіп отырған бизнес өкілдері министрлік бізбен де санасса дейді. Олар бағаның күннен күнге шарықтаған салдарынан ыстық тағамның да құнын 50%-ға қымбаттатуды жоспарлап отыр. Қазіргі бөлініп жатқан ақшамен біздегі Қазақстандағы өнімнің продуктының бағасы екеуі сәйкес келмейді. Балаларға қазір 300 теңге деп бөліп тұр ғой әр балаға. Соны менюді составить еткен кезде сол тамақтың құрамындағы бағасына қарап бағаны шығарса екен деген ұсынысты айтар едім. Бүлдіршіндердің көйлегі көк, қарны тоқ болу үшін жылда үкіметтен 100 миллиард қаржы бөлінбақ жатыр. Ата-ананың бар қалауы сол тиесілі ақша оқушыға толық жетсе болғаны. Динара Жоламанқызы, Әлібей Жүніс, Атамекен бизнес. Тек ата-ана емес, барлық қазақстандықтың тілегі осы емес пе? Бюджеттен бөлінген қыруар қаржы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетпей, діттеген жеріне жетсе деген. Айтудан, ескертуден гәп жоқ ау, естейтін құлақ болса, қане. Эфирде келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.